Тұмау бұл вирус, өткір респираторлық инфекция, яғни тыныс алу жолдарының ауруы. Тұмау вирусы жұқпалы және адам ағзасына түсе өршіп кетуі мүмкін. Сондықтан ауруды асқындырмай, дереу дәрігерге барыңыз. Өздігіңізден емделу қауіпті. Ақхалаттылар ауырып, еміздегенше ауырмаудың жолын іздеуге кеңес береді. Тұмаудың алдын алудың тиімді әдісі иммун жүйесін жыл бойы бабында ұстау, спортпен айналысу, кісі көп шоғырланатын жерлерден аулақ болу, уақытылы тынығып, құнарлы тамақ ішу. Тағы бір негізгі медициналық әдіс бұл вакцина. Аурудың нағыз өршитін уақыты күз, қыс пен көктем айларына келеді. Сондықтан осы жарты жылдықта денсаулыққа ерекше күтім қажет. Екпе аурудан сақтайды. Ауырғанның өзінде жеңіл түрде өтеді, дейді мамандар. Бүгін телеарнамыздың қызметкерлері вакцинациядан өтті. Әрине, әр адамның қалауы бойынша екпеден бас тартқандар да жоқ емес. Енді қазіргі таңда ең актуалды тақырыптың бірі тымау. Тымауға қарсы енді вакцинация басталды. Вакцинацияның аты Грипол, Россиден жасалған. Енді сентябрьден бастап, біз уже бастап кеттік. Үшінші қалалық емхана осы бүгінгі күні Рика ТВ-ға келіп те жұмысшыларын егу бастадық. Ну, енді тымаудың өзін біз қалай еді, ен асқынудан қорқамыз, асқынулары көп. Сондықтан ең бірінші сақтану осы вакцинация деп. Гигиеналық ережелерді сақтау, науқас адамдардан аулақ жүру, медициналық маска тағу, отбасы мүшелері ауырған кезде тазалыққа көңіл бөлу, бөлмені желдету аурудың пайда болу мүмкіндігін азайтады. Назма Есболсынова, Жаслан Жұбай, Тәулік.